И назначить ему наказание 9 лет лишения свободы с конфискацией имущества с отбыванием наказания. Казахстан Республикасы Кылмыстық кодексінің 24-ші бабы 3-ші бөлімі және Казахстан Республикасы Кылмыстық кодексінің 311-ші бабы 4-ші бөлімінің атармағы бойынша Асқар Жұрмағанбетов дүние мүлкі тәркіленіп 9 жылға бас бостандығынан айрылсын. Жазасын жалпы тәртіптегі түзету мекемесінде өтесін. Судья Ахметовой, физик Талии Ихсановой с участием государственных лидерств и помощников.